Молдовада өткен парламенттік сайлауда социалистер партиясы алда келеді. Бюллетендердің 25% саналып болды. Оның қорытындысына қарағанда социалистер 30%-дан астам дауыс жинаған. Екінші орында 29,6%-бен Молдова демократиялық партиясы тұр. Үшінші орын Оргеев қаласының мэрі бизнесмен Илан Шордың партиясына бұйырды. Ол 20,8% жинаған. Социалистерге Ресеймен байланысты күшейтуге жақтас президент Игорь Додон жетекшілік етеді. Ал елді Еуропа одағына қосуды мақсат тұтқан демократиялық партия Молдованың ең бай адамы Владимир Плахотнюктың бақылауында. Сайлауда басты бәсеке осы екі партия арасында байқалып отыр.